keletinizi bilmedim. Ne üçün geldiniz? Ne üçün geldim? Sizdin beyniniz kaydan görünse, men sol jerden tabılam. Sizdin didarınızdı körüp, dawısınızdı estip, menin ömürümnin mən mağınasını aldı. Men üçün bakıt degen olsa. Sizdin aytkandarınızın barlığı bolımsızdı ne? Eğer siz men oylagandai jaqsı adam bolsanız, körgen tüstü bärin ümitiniz. Anna. Sizdin her bir sözünüz ben kıymalınızda sanamdan eşirim mümkün emes. Jeter. Jeter endi. Jeter. Hanım. Bırak meselenin beni takırıp da. Eğer bana bir nahtı bir takırıp da alıp verseniz de men için küldürgü elme kurasırı hop bongay. Bilesin mi? Mesele Mırzam. Karanşı. Bir ötken kasırdağı atahtı Dilmar Şişenlerdi. Dil kazır söyledik bir. Hazırgı zamanda olar da akıl aytudan tosılar edi. O neliktir? Kolay. Nekken şirken işte engime. Sürtü. Gelişim Mırza. Nari Aleksandr Mırza. Bir de neliktir? Öte oranlı sırak. Sebebi? Ya. Akıldılar ağır kıldı. Kolay. Gelişim Mırza. Bu bayağıdan ak belgilenir. Ya. Ya. Княгиня? Я. Сіз ештеңе байқамадыңыз ба? Нені? Иә. О, қызыл. Бәтси ханым, сіз ше? Кешіріңіз жоқ, мен нені байқауым керек? Қызыл. Ал маған Каренина өткен жолғы Мәскеуге барып келген сапарынан кейін қатты өзгергендей болып көрінді. Иә, жүзінде бір жасырулы сыр бар, бір түрлі. Графиня, Ханнаның өміріндегі басты өзгеріс? Иә. Анна, өзімен бірге Алексей Вронскийден көлеңкесін ілестіріп ала келді. Рас па? Рас. Ханым, онда сіз маған айтыңызшы, осы әйелдерге дейін. Көлеңкесіз жүрген ұнамайтын шығар. Елші Мырза. Чесімев. Чесімев. Александр Вронский. Қош білесіз бе? Елші Мырза. Көлеңкесі бар әйелдер әдетті өмірін бақытсыздықпен аяқтайды. Жағына жылан жұмыртқаласын. Каренина. Ғажап әйел, күйеуін суғаным сүймейді, ал өзін өтте қатты жақсы көрем. Күйеуін неге ұнатпайсыз? Иә. Ол кісі де керемет адам. Менің күйеуім айтады, Каренин сияқты мемлекетшіл адамдар Европаның өзінде саусақпен санарлық. Иә. Күйеуім де маған дәл солай дейді. Алайда мен сенбеймін. Егер бізге күйеулеріміз барлық жайтты айтып келмесе, біз өзіміз көрер едік. Меніңше, Алексей Александрович ақымақ адам. Браво, Тушкевич! Браво! Браво! Әрине, мен оны сұрлап айтамын. Бұрын оның ақылдылығын қара дегенде
İzdeyip izdeyip eştiğine tab almağın son, onun akıl parasıttılığın kör almağın, özümde akımakpın dep nalıydın. Al keyin, sıbırlap bolsa da, ol akımak dep aytılmağın ekip, bəri orın-orına kele qaldı, rast emes pe? Kinegene netken ıza kör ediniz. Eşkanday da, amal qanşı, Екі адамның бірі ақымақ. Ал өзімді, өзім ақымақ санауға болмайтын. Сіз жақсы білесіз. Ие, байлығын аз сынған мен, ақылым аз деген жанды көргенім жоқ. Дәл солай. Мен Аннаны еш қашанда жамандыққа қимаймын. Әрине. Ол сондай. Нәзік, мейірімді, әдемі. Егер жұрттың бәрі оған ессіз ғашық болса, онда басқа біреуді кінәлап. Қандай хақымыз бар? Ал, кінегене, біз ешкімді кінәлап тұрған жоқ. Кешіріңіз, кешіріңіздер. Кешіріңіз. Мен ешкімді де кінәлап тұрғаным жоқ. Оны кінегене, ойымда да болмапты. Кінегене. Егер біздің соңымыздан ешкім ілеспесе, басқа біреуге тіс қайрауға хақымыз да жоқ. Жоқ, кінегене, сіз түсінесіз. Ханымдар, ханымдар, ханымдар. Алексей. Алексей. Кешіріңіздер. Бетси. Алексей. Я? Түс қасқа неге келмедіңіз? Осы ғашықтардың көріп келдігіне таң қалдым. Ол да келген жоқ. Алексей, сіздің әзіл қалжыңдарыңызды еске түсірем. Соның бәрі көрген түсте жоғалғаны ма? Бұрлығыңыздың үстіне түстім. Ұсталдыңыз. Бетси, менің арманым да сол. Ұсталып қалды. Алшынын айтсам, ұсталған мағанын алайын. Үмітім үзіле бастады. Тоқтаңыз. Сізде қандай үміт болу мүмкін? Еш қандай. Анна. Мен кешірім өтінемін. Графиня Лидия Ивановнаға барып сәл кідіріп қалдым. Меніңше сізде жас сүйкімді әйелге ондай жерге бару әлі ерте сияқты, солай емес пе? Енді сэр Джон болды. Власева оған ессіз ғашық. Ал кіші Власеваның Топовқа күйеуге шыққалы жатқаны рас па, Бетси ханым? Рас, рас, түбегейлі шешілген. Мен осы ата-аналарына таңғаламын. Менің шемімдайды, қалай сэр? Құштарлық некесі дейді. Тоқтаңыз ба, құштарлық? Я. Сіз тым ескіше ойлай деген. Я қазір құштарлық деп ешкімде айтпай. Солай бұйтсы. Кешіріңіздер, құштарлық ұғымы әннен қалса да сәннен қалмайды. Осы ұғымды сәнге айналдырғандарды аяй. Иә. Мен тек ақылмен қиылған бақытты некелерді ғана мойындайын. Бұл ақымақ ескірді сәлі қалған жоқ, бірақ ақылмен қиылған бақытты некелердің ғұмыры қанша уақытқа созылады екен? Солай. Сол өздері мойындамаған ғашықтықтың пайда болуынан дәл тасқа тиген қайықтай қирап жатыр. Білесіз бе, алайда бақытты неке де екеудің шыны құтырып басылған соң айтамын. Өте дұрыс. Әлгі, о, қызамық сияқты. Бірақ білесіз бе, оны да бастан кешіру керек. Ендеше, графиня, махаббатқа да шешекке қарсы сияқты екпе жасау керек. Жас күнімде, жас күнімде бір діндар адамға ессіз ғашық болды. Қойыңыз. Бірақ оның маған көмегі болған-болмаған білмеймін. Кінегене, меніңше шынайы махаббатты тану үшін адам әуелі қателесу керек. Солай ма? Я, сол. Бетси ханым, тіпті неке дұйылғасында ма? Күнәрімді мойындау
еш қашанда пешеміз. Қалай қателессек, дәл солай түзету керек деп ойлаймын. Анна, айтыңыз, сіз қалай ойлайсыз? Мен? Меніңше қанша адам болса, сонша пікір бар деп ойлаймын. Сондықтан да қанша жүрек болса, махаббаттың да сонша түрі бар деп есептеймін. Браво! Браво! Душкевич, сіз бізге қызық бірдеңе ойнап беріңізші, жанымызды рахатқа батырасыз. Әрине! Дұрыс жасамадыңыз. Мен болсалар. О, Анна Аркадьевна. Сіз. Сіздің Рамбулия түгел осында. Иә. Өтінем. Мархабат. Өтінем. Сіз Прячников туралы естіген жоқсыз ба? Жоқ. Жақында Тверде Квицкий дуэльге шақырып, атып өлтіріпті. Прячников не үшін атысты? Әйел үшін дейді. Ай, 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 ай.
Bizden kovam sonday jabayı. Duyelge jahşşağınan karaydınlar ödü kül. Künahara yelüge degen karımı katınasında anıttağı üçün adam öldürüdün kançalıkta kajeti var. Rast. Mınday da erkek son ağır joldan şığudun jolun tabu ödeyiz. Menin işe bir gana jol var. Ол ажырасу керек. Жо. Ажырасу достың күлкісіне, дұшпанның табасына қалдыратын масқара дүние. Рас. Мұндай жағдайдан жартылай аман шығу ажырасу арқылы келмейді. Әйелің қанша күнәлі болса да, сол жолдан шығудың жолын табуы тиіс. Ендеше бопты. Ғашайып Еленасына барып, Менелайдан үлгі алуға сығайын. Мыналар әдептен асып бара. Мен сізге айтпап дедім. Анна Кәдімі, уақыт болды. Жүріңіз. Анна! Айя, мен кешкі асқа қалам. Алексей Александрович, кешкі асқа. Анна, сіз нақты ештеңе деп айтпадыңыз. Мен де жауап беруіңіз талап етпеймін. Алайда, маған керегі достық емес екенін сіз жақсы білесіз. Мен үшін өмірде бақыттың бастауы ол сіз жек көретін сөз. Махаббат. Иә, махаббат. Бәлкім бұл сөздің мәні мен мағынасын тереңірек ұққандығымнан шығар. Жаратпай. Бұл сөз мен үшін сіз ойлағаннан әлде қайда тереңірек. Көз қарғасымды шешімді айтуға тиісті. Бірақ қандай шешім? Дәнеңе де. Менің жобаларым аяқталары уақыттанбаған жан тұшты, қажет жағдайда басыма түскен не деген бұл ауыр нәрсе? Бәрі сәрі күйге түскенімді қарашы. Не істесем екен? Жоқ. Оның жан дүниесінде не болып жатқаны маған бәрі бір. Ол өзінің арының мәселесі және дінге қарай. Тоқта. Мақсатым анық, неден қысыламын? Мен отағасымын, отағасы ретінде. Және әулетімнің болашағы ретінде мен оған барлық өзіне төніп тұрған қауіп-қатерді түсіндіруім керек. Тіпті билігімді қолдануға тиіс. Алексей Александрович, сен алектамағансың ба? Ал мен шаршадым. Қайырлы түн. Оннар қайдығына. Мен сізбен сөйлесуім керек. Менімен? Не жөнінде? Жақсы. Сондай қауырт болса сөйлесейік. Мен сізге бір нәрсені ескертуге тиіспін. Ескерту? Нені? Нені? Граф Вронский мен араларыңыздағы қарым-қатынасты айтамын. Сырға толы сұхбаттарыңыз елдің назарын өзіне аудар. Алексей Александрович, мен сені түсінбеймін. Саған бір семенің іш пыстыратындай үндеместігің ұнамайды. Ал
көңілім көтеріңкі болса олды, но мұн? Менің бүгін көңілім көтеріңкі болды. Бұл сіздің намысыңызға теме. Ах, өтіне, сытырлатпаш саусағыңды жек көрем осыныңды. Анна, менің сөзімді аяғына дейін тыңдауыңызды өтінемін. Егер мен қатайсам, кешірім өтінемін. Бүгінгі болған ортада, сіздің жүріс тұрысыңызға қарап, мен емес, жұрттың бәрі сіздің өзіңізді лайықты ұстамағаныңызды байқады. Мен тұп түсінсен бұйырмас. Алексей Александрович, сен науқастан тұрсың. Ия, науқас. Анна, бізді адамдар емес, Құдай қосты. Бір-бірінен ажырамас бөлікті тек қана қылмыс қана ажыраталады. Ал сол қылмыс ауыр қасіретке ұшыратады. Түсінсен бұйырмасың. Анна. Алексей Александрович, өтінемін сізден. Анна Аркадьевна. Алексей. Алексей Александрович. Анна Аркадьевна, мен өзім туралы. Әйтпесе басқалар туралы айтып отырған жоқпын. Сен түсінші. Мен сенің күйеуіңмін. Және мен сені сүйем. Алексей Александрович, не айтқым кеп тұрғанын ашпай, түк түсінсен бұйырмасың. Анна, мен сені сүйем. Өзегімізді өлтіріп шыққан жалғыз ұлымыз. Және сен менің өмірімнің мәнісіңдер. Сондықтан да, егер мен қателік айтсам, жанымды жараласам, кешір мені. Жүрегіңнің терезесін аш. Менің сізге айтарым жоқ. Қайырлы күн. Мен сені сүйем. Анна Аркадьевна. Сүйем дейді. Сүй алушы медің сен. Махаббаттың не екен білуші медің сен. Сен қашанда тек өзіңді ғана ойлағансың. Өзіңді ғана ойлап келесің. Мен туралы. Және Сережа туралы. Ешқашан ойлаған емес. Сені қызықтыратыны тек елдің қанқу сөздері ғана. Сол бір офицер бозбала екеуміздің арамызда қандай қарым қатынас болуы мүмкін? Жоқ әлде бұл кездерген жанның басында кездесе беретін жағдай ма? Жоқ, ана. Жоқ. Алексей, менің сізге айтпағым бар. Мен сізге айтуым керек. Анна. Алексей, менің аяғым ауыр. Ан, тығырықтан шығатын жол табылады.
Тек көзіңді жұмты. Беріңді бекен. Елдің сөзіне күй. Балаңды күйеуіңді ойлап сенің қандай азап шегіп жүргенді мен білмейтінсің. Жоқ, тек күйеуім үшін емес. Мен ол туралы тіптен ойламаймын. Аңа, мен сені білем. Сен оны ойлап азаптанасың. Жоқ, ол тіптен білмейді. Де өтінем сенен оны сөз етпей ақ қояйыншы. Ол білмейме, білмейме, біздің онда шаруамыз болмауы қажет. Сізге енді бұлай қалуға болмайды, әсіресе қазір. Сонда мен не істеуім керек? Анна, оған бәрін түсіндіріп бір шешімге келуіміз керек. Алексей, мен сені саған оның не деп жауап беретін алдын ала айтып берейін. Ол маған сіз бөтен біреуді сүйіп қалып, қылмыстық әрекетке барған екенсіз. Оның отбасылық, адамгершілік, діни тұрғысынан қандай зауалы болатынын мен сізге алдын ала ескертіп айтып едім. Бірақ бір не деп құлақ аспадыңыз дейді. Енді өз атымды масқараға қалдыра алмаймын дейді. Ол болған істің тігісін білдірмей, сабырмен бітіретін адам. Ол адам емес. Ол машина. Алашуланған кезде тажал машинасын айналды. Болған жайды оған бәрібір айтуымыз қажет, Анна. Содан кейін оның не істейтініне қарай әрекет жасаймыз. Сонда біз не істеуіміз керек? Анна, біз... Алексей, біз... Біз... қашамыз ба? Біз қайда қашамыз? Бұл жерісті жалғастыра берудің мәнісін көріп тұрған жоқ. Анна, өзім үшін емес. Сіздің азап кешкеніңізді көргім келмейді. Мен сізді түсіндім. Мен қашып кетіп, сіздің көңілдесіңізге айналайын. Жоқ. Содан сөйтіп барлығын жоқ қылай. Анна, Алексей, өтінем. Жоқ. Мен өтінем сізден. Мұны шешу сіз ойлағандай оңай емес. Маған мұрсат беріңіз. Мен барлығын өзім реттейм. Алексей. Сен іздеп табу қиынның қиын. Менің жазбамды алдың ба? Алдың. Сенің не үшін алаңда кетесің? Өткені дәл мұна сені. Есен бүгіні Петербургтегі Карениндердің саяжай маңынан көрдіңдер ма? Саш. Осы үшін жүйткен шенділердің күркесінен көңіл қалған. Бірақ ол, әскері үшін қасалық, Саш. Кейбірсін. Тек сол тікелей іске қатысы бар адамдарын талқылаған үшін сенің мазаңды кетіргенсің. Шаруаң болмаған. Алексей! Мұнан жақында сенің мансабыңа маңызы зор Ташкенттегі тағайындалу туралы сөз бар. Тегін болып тек Аннаны көріп тұрушым адам астартқаныңды біліп. Кешендердің түрі сенен көңіл қалады. Анамызға сенің орға шығардай вертерлік шаһар мінезің. Көзсіз құштарлығың одан. Саған келіп кетсін дейді, сені мен арнай есіңіз кісі келді. Ал мен бармай! Алексей! Есіңізші! Мен оның қандай махаббат екенде шаруам. Ұлыма, күшіме, ыстық ба, суық ба, дұрыс ба, бұрыс ба? Бірақ анық білетінім, бұл махаббат көп адамдарға ұнамауы тиіс. Сондықтан, сенің бұл албырт қылығыңа мен де қарсым. Өтінемін сен. Мұна сен, араласпа. Көрерміз. Ақымақ. Садыш! Анна! Кәсіме.
Кешіріңіз, сіз жарысқа қатыспайсыз ба? Мен жарысқа қатысуым қиын да болады. Орын. Кешіріңіз. Ханымдар мен мырзалар, кезекті ат жарысын бастаймыз. Честь имею! Честь имею! Честь имею! Честь имею! Тарандар! Айда ведь! Анна Аркадьевна! Сіз өзіңізді тым әдепсіз ұстадыңыз. Неге әдепсіз? Нені әдепсіз деп таптыңыз? Вронский аттан құлағанда жаныңыздың ашығанын жасыра алмадыңыз. Егер мен қателескен болсам, кешірім өтінемін. Жоқ. Жоқ, сіз қателескен жоқсыз. Мен оны сүйем. Мен оның көңілдесімін. Маған енді қолыңыздан келгенді жасаңыз. Маған енді бәрібір. Солай ма? Олай болса, мен әдептіліктің сыртқы және ішкі шарттарын сақтауыңызды өтінемін. Мен өз арымдық сақтап алғанша әдеп сақтаңыз! Алексей Александрович, мен... Я деп сақтаңыз! Жана шығаннан айтқан сөзімнің біреуіне де құлақ аспай, абыройсыз қалған кезіңізде мен басқадай әрекет жасайтын боламын. Мен енді сіздің әйеліңіз бола алмаймын. Екеуміздің қарым-қатынасымыз да бұрынғыдай бола алмайды, өтінем сізден, Алексей Александрович, өтінем. Анна, сен бас, сен ойлаған басқа өмір бүткіл жан тәніңді жайлай бастаған екен. Ойлан, Анна. Жоқ, сізге өзі не керек? Маған керегі, ол адам, Вронскийді айтам. Бұдан кейін бұл жерде еш уақытта қарасын көрсетпесін. Сіз онсыз-ақ әйел, адал әйелдің құқығын орындамай-ақ пайдаланасыз. Сөз бітті. Ойланыңыз. Ойланыңыз.
Анна. Алексей. Анна. Алексей, сен... Сен амансын ба? Иә. Алексей. Иә. Алексей. Мен... Мен оған бәрін айттым. Мойындадым. Анна, ол не деді? Ол... Ол... Ол мізбақ ба? Мізбақ ба? Мізбақ ба? Мізбақ ба? Мізбақ ба? Мен оны мүлдем түсінбейм, Анна. Сен бәрін мойындаған кезде мен неге дуэльге шақырмайды? Мен... Өзін әз қинағаннан ет абады, қиналып жүрген түрінен көріп тұр, шығар шықпас жаны бар. Шығар шықпас жаны бар. Қателесесіз. Оған бәрібір ол ештеңені білгісі де, сезгісі де келмей. Анна, оған бәрібір болса, біз несіне азап шегуіміз керек? Себебі біздің жаратылысымыз одан мүлдем басқа. Өзгеше. Ол жұрттың барлығы оны дінді, ақылды, адамгершілігі мол, жақсы адам деп есепте. Бірақ олай емес. Мен оны жақсы білем. Ол 8 жыл бойы менің жанымды тұншықтырды, рухымды таптады, өмірімді қор етті. Мен... Сен науқастанып тұрсың. Мүмкін барлығы жүктілігіңнен шығар. Айбының қашан? Дүниеде жалғыз тілек менде сенде. Енді болсам ішімді. Мен бәрін де беререм. Алексей. Не? Саған айтқым келмей. Бірақ айтуға мәжбүр. Көп ұзамай. Жақында барлығы шешті. Содан кейін ешкімде азап шекпейтін бол. Анна, мен... Содан кейін сені де, өзімді де, әрінде азаптан құтқара. Анна, мен түсінбедім. Сенен барш. Анна. Барш, өтінем, сенен барш.
aramızdaki tuzkandık katına stokladı. Kalay. Nege? Karındasınız ben acıras kalı jatkanımda yestigen şahsız. Алексей Александрович, сіз не айтып тұрсыз? Не естідіңіз сол? Кім? Мен бұған сен алмай. Және де сеніңді келмей. Алексей Александрович, мен сені жақсы білем. Сен өте жақсы адамсың. Анаң да біле. Ол өте керемет әйел. Сондықтан да менің ойымша бұл жерде бір түсінбестік бар. Эстива, егер жай ғана түсінбестік болса, мен бәріне де көнер едім. Меніңше, асықпау керек. Е, асықпау керек. Мен асыққан жоқпын. Бұл жерде ешқандай ақылдасудың қажеті жоқ. Менің шешімім анық. Сұмдық. Алексей Александрович, сұмдық. Өтінем. Алексей, өтінем. Бұлай істейікші. Сіз менің әйеліммен сөйлесіп көріңізші. Ол ананы сіңілісіне жақсы көреді. Ол сені де жақсы көреді. Маған достығыңды көрсетші. Өзі де келе жатыр. Доля. Е, Доля. Е. Алексей Александрович. Анна, қалай? Аман, сау сияқты. Сіз мені кешіріңіз. Әрине, менің бұған кірісуге ешқандай хақым жоқ, бірақ мен Аннаны сіңілімдей жақсы көріп қадір тұтам. Өтінем, жалынам сізге. Сіздердің араларыңызда не болды? Сіз оған қандай кінә тағасыз? Дарья Александровна, Анна Аркадьевадан ажырасқалы жатқанымда күйеуіңіз айтқан шығар деп ойлаймын. Жоқ, мен сенбеймін. Мен бұған сене алмаймын. Шындыққа сенбеуге болмайды. Сонда Анна не істеп қойды соншама? Әйелдік міндетінен бас тартты. Күйеуінің көзіне шөп салды. Бұл аз ба? Жоқ. Мүмкін емес, сіз қателесесіз. Неге мен қателесіп тұрмын? Әйелім күйеуінің көзінше көзін бақырайтып отырып шындықты айтқаны қателік екен ғой. 8 жыл бойғы өмірімен жалғыз ұлы сонымен өмір сүргені қателік екен. Басқалай өмір сүргісі келеді. Жоқ, Аннаның күнә жасағанына сене алмаймын. Анна мен күнәһарлықтың арасы жер мен көктей. Жоқ, мен бұған сене алмаймын. Бәрі жақсы. Егер кішкентай ғана титтай сенім болғанда мен бәрін де кешірер едім. Шүбәланған кез болды, бірақ сол үміт үзілді. Тұманды ойлар басымды шырмап, қазір мен өзімнің кім екенімді де білмеймін. Тіпті жалғыз ұлымыз Серёжаны да жек көрем. Мен өте бақытсыз адам. Сіз сонда ажырасуға бел будыңыз ба? Шарам қалды. Қалай? Қалай шара қалмады, амал қалмады, қалмады емес. Шара бар.
Korluktan kutuludun jalgızak jolu. Aşırasu. Çık! Çık, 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 çık! Şöv olup bir üyde turuğa bolmaydı. Men tüsünem. Men sizde jaksı tüsünem. Bırak degen men, siz sel sabır etiñizşi. Siz kristianinsiz go. Eger siz tastap ketseniz oğan ne bolat? Siz sonu oyladınız mı? Oyladım Darius. Köp oylandım, oylandım. Tipti bolsun mınau, jaman joldan kutuludun da jolun körsettim. Bırak ol meni tindamat. Tüsünesiz ba? Onun janı tiri. Teni ölgen. Tipti ölümnün özün kutulu deyip esiptese ne istewge bolat? Ne bolsa da, tek ajırasu emes. Sonda ne? Sumduk koy ol endi. Eşkimnin ayeli bola almaydı ol. Mert boladı koy. Amal var. Jaks. Sağ ol. Ötinem, siz onu ölümge duşar etpeuñiz kerek. Sel kidiriñizşi men sizge. Özüm jaylı aytayınşı. Мен күйеуге шықтым. Күйеуі маған опасыздық жасады. Қызғаныштың күйігінен мен өзім барлығын тастап кеткім келді. Кенет есімді жиды. Менің есімді жиғызған, мені құтқарған кім дейсіз ғой? Ол Анна. Ал енді міне күйеуім отбасына оралып, тазарып, ағарып келеді. Менде оны мен бірге жақсы өмір сүріп жатырмын. Мен оны кештім. Сіз де Аннаны кешіріңіз. Кешір алмай. Кешіргім де келмейді. Және кешіруді әділетсіздік деп санаймын. Сіз білесіз. Мен ол үшін бәрін де істедім. Ол менің кішкентай ғана қойған шарттарын да орындаған жоқ. Сау болыңыз. Алексей Александрович. Телеграм. Ашыңыз. Өлім аузында жатырмын. Егер кешір алсам, кеш. Анна.